саламатсыздар ма құрметті көрермендер бес жүз сексен тоғызыншы есеп бесінші сынып математика тамыра баспасы теңдеуді шешіңдер делінген шығарып көрейік біріншісін төрт көбейтілген x минус екіден бір тең нөл көбейтінді нөлге тең болады егер көбейткіштердің бірі нөлге тең болса бізде төрт бірінші көбейткішіміз 4 0-ге тең емес. Демек x минус 2-ден 1 0-ге тең болған жағдайда бізде көбейтінде 0-ге тең болады. Остан x табатын болсақ Санды өз-өзінен аз айтқанда бізде 0 болады. Сондықтан x-ымыз 2-ден 1 болған жағдайда бізде аз айтынды 0-ге тең болады. Демек біз несептің жауабы x-ден 2-ден 1 болды. Және үшіншісі x минус 1 ,4 3 көбейтілген 0. Мұнда да көбейтінді 0-ге тен болады, егер көбейткіштерін бір 0-ге тен болса. Бізде бірінші көбейткішіміз x минус 3 0-ге тен болғыр, немесе 3 2 0-ге тен болғыр. 3-тен 2 бізде 0-ге тен емес, сондықтан жақшан ішіндегі өрнек x минус 3 нөлге тең болған жағдайда бізде көбейтінді нөлге тең болады осыдан иксті табатын болсақ иксіміз бір бүтін төрттен үшке тең болғанда азайтынды нөлге тең болады санды өз өзінен азайтқанда нөлге тең болады сонымен есептің жауабы икс тең бір бүтін төрттен үшке тең болды және бесіншісі он екі көбейтілген икс минус бір бүтін оннан үш көбейту алтыдан бес 0,0. Сонымен көбейтін 0-ге тең болады. Көбейткіштердің бірі 0-ге тең болса, 12 бізде 0-ге тең емес. Демек, көбейтінде 0-ге тең болады. Егер жақшаның ішінде көрінек, 0-ге тең болған жағдайды. x-1 бөтін 10-3, көбейті 6-тан 5. Тең 0 және мұнда көбейтуді орындайық x тең болады Арлыс санды бұрыш бөлшекке айландырайық және мұнда минус мұнда плюс қылып ауыстырамыз немесе санды өз өзінен азайтқанда нөлге тең болады демек бір бүтін оннан үшті көбейтсек алтыдан беске Оны көбейтуді орындайық. Аралық санды бұрыс бөлшекке айландырайық. 1-ді 10-ға көбейтсем 10, 10 3-ті қоссам 13 болады. Көбейту 6-тан 5. 5 пен 10-ды 5-ке қысқартам. 5-ті 5-ке бөлсем 1, 10-ды 5-ке бөлсем 2 қалады. Және 2 6 12. 13-ті 1-ге көбейтсем 13. Және 13 12-ден үлкен бүтін бөлгін ажыратамыз. 13-ті 12-ке бөлсем 1-ден береміз. және бір қалдық қалады демек нешеден бердік бүтін бөлігі болады бір бүтін он екіден неше қалдық қалды бөлшектің алымына жазамыз демек біздің есептің жауабы бесіншісінде икс тең бір бүтін он екіден бірге тең болғанда бізде көбейтінді нөлге тең болады қалған есептер осылай шығарылады тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар